Саламатсыздар ма? Өтіп кеткен тақырыпта біз карстық қуыстарды қарастырдық. Не себептен пайда болады екен? Оймауыттар деп көлденең бірнеше километрге жететін ойпандарды қарастырып кеттік. Оймауыттар орысша айтқанда поле дейді. Сіз алдарыңызда осы оймауыттар поляның суреті. Енді көп тектоникалық қозғалыстармен байланысты болады карст пішіндерінің жаратылысы. Нақты айтқанда үңгірлер жердің үстіңгі бетімен бір немесе бірнеше саңылаулармен, яғни жарықтармен ұштасатын жер астындағы көлемі біршама ірі келетін карстық қуыстар деп біз қарастырдық. Өткен кезде суфозияны, сазды карст, абразия процестері нәтижесінде туындайтын кейбір аймақтарда үңгірлер әртүрлі гипсометриялық деңгейде орналасып, бірнеше қабаттар құрайды. Үңгірлердің қабаттасуы жер үстіндегі сулардың деңгейіне байланысты. Егер жердің тектоникалық жоғары көтерілу әсерінен беткі судың эрозия базисі немесе базисі төмен түссе, үңгірдегі жер асты сулары да соған ілесе төмен ауысып, үңгір құрғап қалады. Ал төмен құлдыраған су және базис деңгейіне жаңа қабатты қуыстар мен үңгірлер сала бастайды. Карстық үңгірлер ішіндегі ірілерін бірі ақш-тың Кентукки штатындағы ұзындығы 100 километр, Флинт Ридж және Нью-Мексико штатындағы Карлсбал үңгірлері. Карлсбал үңгірлері үлкен үңгірлердің түбінде жер асты өзендері мен көлдерде кездеседі. Кейбір үңгірлерде Орал тауындағы күңгір үңгірі мұз сүңгілері мен кристалдары, ал карбонатты тау жыныстарындағы үңгірлерде ерекше карст құрылымдары, сталактит, сталагмит атты табиғи бағаналар түзіледі. Суретте сталактит көрінісі и сталагмит көрінісі. Сталактит дегеніміз не, сталагмит дегеніміз не? Қазір ашып сіздерге айтып береміз. Сталактит грекше, ол енді сталаксус деген тамып тұратын, суретте көріп тұрсыздар ғой, үстінен астыға тамып тұрғандай тамып тұратын үңгірлердің төбесінен түтікше, шашақ, тарақтың тісі тәріздес, жоғарыдан төмен қарай біртіндеп өсетін, тамшылап аққан, минералданған сулардың кебуінен түзіледі. Сталагмит, ол грекше алсақ, сталагма тамшы деген мағынада түсінеміз. Егер де біз сталактусты тамып тұратын деп түсінсек грекше, сталагмит ол тамшы деген мағынада. Үңгірлердің түбіне тамшылаған минералды сулардың әсерінен төменнен жоғары қарай біртіндеп өсетін минералдық түзілім. Бір мезгілде қарама қарсы жақтан өскен минералдық түзілімдер қосылып бір тұтас бағаналар құрайды.
мұз сүңгілері дамыған үңгірлерде мұздық немесе суық үңгірлер дейді. Бұз, то есть мұз бен қардың пайда болуы үшін алдымен лайықты климаттық жағдай мен үңгірдің ішкі бейне құрылымы сәйкес болуы тиіс. Егер үңгірге кіретін жері жазық бағытта болмай, жоғарыдан төмен қарай сәл еңкіштеу болса, онда салқын ауаның сонымен бірге қар мен мұздың жиналуына қолайлы жағдай туады. Карстық аймақтардың аңғарлары мен өзендеріне келсек, карстық өлкелердің аңғарлары мен өзендерінің сипаты гидрогеологиялық режиміне және тау жыныстардың карстқа ұшырау дәрежесіне байланысты. Карст дамуының ең алғашқы мерзімінде жер беті сулары мен жер асты карстық суларын ажыратуға болады. Ал карст процесінің ең соңғы сатысында жер асты сулары мен беткей суының арасындағы шекара біртіндей жойылады. Атмосфералық жауын-шашын суының бір бөлігінің саңылаулар мен жарықшақтар арқылы, енді бір бөлігі карст қуысы мен үңірейген жарықшақтар арқылы жер астына еркін кетеді. Мұндай жағдайларда карстық аймақтарға тән соқыр аңғарлар және құр аңғарлар пайда болады. Енді мына суретте көріп отырсыздар, соқыр өзенін. Енді ары қарай біз жалғастырып кетеміз келесі жолы түсініктемелерді. Ары қарай дамытамыз тақырыпты.